Тағдырыңды тамырсыздық індетінен қалқала, мазмұн жоқта мазмұнсыздық шыға келер ортаға. Әр адамда өз анасынан басқа да болу керек құдіретті төрт ана дейді Мұхтар Шаханов ағамыз. Әрине, ол төрт ананың бірі ұлттың бірегей бірлігі, ұлттың тұғыры және де ұлттың хәм тілі. Тілдер мерекесі құтты болсын. Кешегі нар тұлғалы алып азаматтардан қалған, сақталып қалған, әрі қарай дамып қоржынын күрделі, әспекті, терең мағыналы сөздерге толтырған қазақтың тілі ғой, қазақтың үні ғой. Тілдер мерекесі тағы да құтты болсын. Язык каждого народа – это инструмент общения и понимания. Я хочу пожелать, чтобы каждый язык в мире был признан достойным. Поздравляю вас с Днем языков! I congratulate all of us on the Days of Languages. Sevgili Kazaklar, bugün harika Dilder günü. Ich gratuliere allen uns zum Tag der Sprache. Чон Синчу хэнинде уяйри.